Так, Дулат, шықсайшы, Дулат, сен шықшы, Дулат. Мә, кім өзі, ё-моё, азанмен келіп тұрған. Азанмен біреу келіп тұр ғой, чё-то. Дулат, шықшы. Қазір баратырмын, ё-моё, не болды саған? Чё там, житель, не болды? Айта берші. Уақыт жоқ, мен ұйықтауым керек. Қуасың ба? Уже түс болып қалды ғой, сен жатқан несі? Короче, миымды ашпашы, не, айтшы, тез айтшы, мен уақытым жоқ, ұйықтауым керек. Жарайды онда. Короче, Дулат, сенің көмегің керек тұр. Қандай көмек? Айтшы тез, ё-моё, не созып жатсың? Айтсайшы тез. Короче, біз мына жақта жер қазып жатқан кезде біз үлкен бір гигант, бір адам тауып алдық, сен оны тануың керексің. Давай, жүрші, кеттік бізбен бірге. Гигант дейсің ба? Қуасың ба? Гигант деген болмайды, ол өмірде жоқ нәрсе. Біз шынымен тауып алдық. Дулат, жүрсейші, кеттік, ё-моё, не болды саған? Қазір барамын онда. Қай жақта? Анау үй жақта, келе берсейші, ё-моё, ана үй жақта. Давай, жарайды онда, ё-моё. Қазір барамын. Мен сені күте тұрамын. Кете берші, ё-моё, қуасың ба? Күте тұрамын деген несі? Бәрі күте тұрамын, сен осы жерде тұра беремін. Жарайды, давай, тұршы, тұрсаң тұршы. Бірге сәлем, достар, сізбен, короче, Дулат, достар. Бүгінгі видеода біз өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, мен, достар, бір жаққа шақырып жатыр анау, білмеймін, гигант дей ма, достар, білмеймін, шақырып жатыр, достар, ё-моё. Біз қазір, достар, барып көретін боламыз, білмеймін енді, ё-моё, азанмен бұлар ұйқы бермеді, достар. Так, свет жанып тұрған жаққа өшіріп қоя салайық, өстіп басымызға ғана киіп аламыз ғой, білмеймін, қазір азанмен бұлар, ё-моё, қоймады, түні бойы ноутбук ойнап жатыр, мына шайымды суып қалды ма, ішіп көрейін екен шайымды. Ой, мына шайым суып қалған ғой, ё-моё. Қоя салайық, осы жерде тұра берсін. Так, ноутбуктан былай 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 өшіре салайық, все болды, әйтпесе қызып кетеді тағы да. Так, мынау неғып тұрсың әлі, ё-моё? Ой, ести алмай қалдым. Неғып тұрсың сен? Жүрші, кеттік, бірге барамыз. Тұра беретін бұл жерде. Иә, иә, осы жерде тұра беретін, сені күтіп тұрамын сені. Давай, давай, ана мақта тұрсаң тұршы. Короче, достар, короче, достар, видеоны бастамастан бұрын сіздер бірінші тура осы астында тұрған, сіздерге 3 секунд беремін, сіздер сразу тіркеліп, лайк басып, және де каналға тіркеліп кетеміз, достар. Достар, қызыл кнопка подписка, подписка деген қызыл кнопка басып жіберейік, и все, достар, мені қолдап кетсеңіздер болды, достар. И, достар, сіздерге тағы айтатын жаңалығым емес, жаңалық емес, достар, ол просто комментарий. Сіздер любой комментарий жазыңыздар, жаман, жақсы, любой комментарий жаза беріңіздер. Мен сіздердің комментарийіңізді обязательно түрде оқимын, и сіздердің әр жазған комментарийіңіз мен үшін мотивация десем болады әр видеоға, достар. Так, онда видеоны жалғастыра берейік, достар. Мынау Машаны что-то дауыс шықпай қалды, что-то көшіп кеткен бір бәле, достар. Так, есікті қағып қойды, тік, тік, тік. Маша шықпай ма, не білейін, ой. Үйге кіріп көрейік, Машаның үйі деген көрейікші, кәдімгі Машаның үйін. Машаның үйі, ойбай, енді құлап кетпейік. Осындай бір бәлелер бар, әйтеуір Машаның жата берсін қазір. Білмеймін, кетіп қалған ба Маша, бір бәле, что-то көрінбей қалды соңғы күндері, достар. Так, достар, уақытты көп созбай, біз барайық ана кімнің үйіне. Үйіне деппін ғой, достар, қазып қойған жерге, мына жерде Машаның үйі тағы да бар. Өзі, достар. Олар кімдер, достар? Қараңыздар. Чё там, неғып тұрсыңдар, ё-моё? Чё там, жительдер қаяқта, қаяқта гигант житель? Ана шұңқырдың ішін қараса, шұңқырдың ішін, шұңқырдың ішін, давай қарап көрейік кәні. Мынау, мынау көрші ғой, қуас. Қалай тауып алдыңдар, ё-моё, көршіні? Так, достар, қараңыздар, ана жерде көрші тауып алды олар, көршіні танитын шығарсыздар, ё-моё, көбісі көршіні таниды, достар, ема, қараңыздар, мынау дәу ана көрші, ё-моё, қалай тауып алдыңдар, айтсаңдаршы, ё-моё, қалай тауып алдыңдар? Короче, біз жерді қазып жаттық, и, короче, бір уақытта бір дауыс шықты, қарап қалсақ, ё-моё, осы жедел деп қой, ё-моё, осы бір көрші шықты ма, көрші ма, аты кім өзі бұның? Білмеймін енді, короче, мына көрші ғой кәдімгідей. Давай, мен бұны қалай шығарамыз? Білмеймін, Дулат, өзің қарастырып көрсейші. Все, давай, давай онда. Так, достар, қараңыздар, мына үй көзі ашық, достар. Мынау оянбай ма, қалай ұйықтап жатыр ма? Иә, өзі ұйықтап жатқан сияқты, что-то мен кітаптан оқыдым. Анау, гиганттар өзі, короче, солай ұйықтап жата береді, көздері ашық болса. Ё-моё, сен де көзің ашық тұр ғой. Давай, достар, қараңыздар мынаны. Мынаны қараңыздар, ё-моё, қалай? Сен авария түсіп кетпей, ё-моё. Ана шығып алған, қараңдар, достар. Құлап қалмасын, ё-моё, құласыңдар, өлесіңдер құлап кетсем. Так, достар, онда, достар, бізге үйге бару керек, кеш батпай тұрып, достар, үйге барып бізге, балта тауып, балта алып келу керек, балта. Мына егіндер бәрі өсіп кетті, ауылдың егіндері негізі бәрі менікі, достар. Сіздер арна тіркеліп лайк басып отырыңыздар, достар. Ё-моё, барып қайтайықшы онда, достар. Үйге барайық та. Мынау әлі тұр ма, достар? Кетсейші, не қылып тұрсың? Мен тұра беремін, мен тұра беремін. Жай тұрсаң тұра берші. Так, бізге, достар, осындай керек. Басындығы мына киіп алайық, достар. Мына қараңыздар, ё-моё, әдемі болды, мен басым алмасыны. Енді достар, мына жақта ағаштар бар, осы ағаштарды алып келмесек болмайды достар. Анаған барып шығарып алу керек. Саты бірінші бізге саты керек достар. Сатыны білмесеңіз, лестница дегенді түсінетін шығарсыздар. Так, примерно бізге 10 ағашта жетеді. 10 ағашты бөлген кезде, доскаға бөлген кезде 2-3 стак достар не шығуы мүмкін, енді нақты білмейміз, енді қазір соның бәрін тексеріп көреміз. Бізге ол үшін осындай жол болмайды екен достар, жетпей қалады, жетпей қалады. Так, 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 бізге осы ағаш достаточно десең болады. Ана қараңыздар, мынау ұшып қалды ма аспанда, ё-моё, тұра берсін, жарайды. Достар, енді бізге достар жителдің үйінен барып верстак ұрлап кетеміз. Енді ұрлаған, енді бұл ауылдың бәрі менікі болғаннан кейін любой нәрсе істей аламын достар. Болмаса осы жерден саты істеп барайық, сатын. Так, ойбай, былай, ой, ой, ё-моё, палка істеуді ұмытып қалдым ғой. Так, осы жерден былай, ой, тағы да құрттым. Так, все, енді 64 стак менде, ой, бір стак лестница бар, 27-сі жетпейді маған енді. Маған дегенде анау күнге гигант жителік жетпейді достар, қараңыздар. Енді так, мынаны былайынан бір жинап аламыз. И так. Так, все достар, қараңыздар, мынау смело жетіп қалуы мүмкін, енді қазір көреміз ол жағын. Аха, все болды достар. 57 бізде саты бар, 57 саты жету керек. Өте үлкен қылып бізге андай саты қою керек. Қазір оның бәрін қойып көреміз. Жителдер, короче, мен саты тауып келдім. Ой, қой, тауып келдім. Иә, иә, тауып келдім. Так, біз қай жерден түссек болады? Давай ана аяқ жағынан түссек па деп қоямын. Жоқ, жоқ, аяқ жағынан емес, бізге достар мына жерден түсе берейік. Чтобы достар, ё-моё, бірақ қорықтым бір жағынан достар. Қараңыздар, негізі қорқынышты. Так, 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 давай былайынан сатылар ақырындап, ақырындап қоя берейік достар. Так, аха, құлап кетпейік достар, үстіне құлап кетсек өлеміз ғой. Оп, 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 так, былайынан, ой, ема, құлап кете жаздадық қой достар. Так, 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 достар, артық дауыстар естіліп жатса кешірім сұраймын достар. Оны қазір біз видео біткеннен кейін сыбағасын беретін боламыз. Оның жанында менің інім отыр достар. Достар, видео біткен соң оны ұратын боламын мен достар. Так, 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 былайынан қояйық. Ойбай, ё-моё, бір қым кетіп қала жаздады ғой, ё-моё. Так, былайынан, былайынан, оянып кетпесін достар. Оянып кетсе мен ұрып тағы да өлтіріп қоймасын достар. Так, достар, қазір оятып көреміз оны, бірақ негізі бар ғой, өзіміз қолмен оятып тастап, қазір неғып ұйқымнан ояттыңдар десе, өлдік қой біз достар, өлдік. Ой, ема, ой, ебай, достар, түсінбей қалдым ғой, құлап кеттім бе, не болып кеттім өзім достар. Так, достар, онда бізге мынаны қалай болса болады? Житель, қарасайшы бері қарай. Мына біреу қарап тұрған жоқ қой маған. Қайсысымен сөйлессем болады? Короче, житель, мынаны оятамын мен, қарасайшы бері қарай, ема. Мынаны мен оятатын боламын қазір, көрейік кәдімгі. Так, достар, давай оятып көрейік. Мынау че-то ояу шыққан сияқты, бірақ бір жағынан, бірақ достар, қорықтым, ема, бір жағынан ше, достар, былайынан бүйтейікші. Бетінен балта лақтырып көрсек кірмейтін шығар енді. Давай, давай жителден сұрап көрейік. Короче, житель, ана қалай отырсақ болады? Любой нәрсе лақтыра берсейші, бетіне ет лақтырма, бірақ еттен обал болады. Балта ма бірдеңе лақтыра сал. Давай, балта кіріп кетпей ме? Жоқ, оған ине сияқты болады ғой. Лақтыра берсін, смело. Все, ана, давай лақтырып көрейін. Так, аха. Да, точно ештеңе болмайды. Иә, ештеңе болмайды. Лақтырып тасташы бұл тез-тез. Давай, ана, лақтырайын, ана. Так. Ух. Оятып көрейін, иә? Так, бір, екі. Хуп. Так, достар, қараңыздар, ё-моё, анау тұрды. Қарасайшы бері қарай, көрші. Сен қалай бұның ішіне пайда болдың, ё-моё, сен қалай жатсың бұның ішіне? Оның айтатын нәрсесі көп қой, ё-моё, қалайсың, ё-моё, сенің атың кім, ё-моё? Менің атым Дулат болады, танитын шығарсың мені. Білмеймін, сені танитын шығармын, что-то мен. Сенің атың көрші емес па? Көрші ғой менің атым, сен қаяқтан танисың? Мен сені, ё-моё, мультфильмнің киноны көп көрдім ғой, ё-моё, көрші. Анау сені Рома түсіргені. Өйтпесейші. Короче, сен Рома түсірді емес па? Иә, иә, Рома түсірген. Кейін мені осы жеріне лақтырып жүрді деп мен ақ қояйын. Сендерге рахмет, ё-моё, мен тұрғызғандарыңа, ё-моё, сендер болмасаңдар мен осы жердің астында жата беретінмін. Историяңды айтсайшы, қалай сен бұның астына пайда болдың, қалай жатсың бұның астына? Короче, айтатын жаңалық көп. Жаңалық деп бұның историясы көп, енді тарихы. Мен осы бұдан бір елу мың жыл бұрын, елу мың жыл бұрын, елу мың жыл бұрын, иә, елу мың жыл бұрын, короче, мен осы ше достарыммен ойнап жүрдім, тура түрлері маған ұқсайтын мұрттары бар кішкентай болса да. Сондай достарыммен ойнап жүргенде шұңқырға түсіп кеттім мен. И олар қашып кетті, мен көмектесе алмағаннан кейін. И бұл шұңқыр бұдан да дәу етін, бірақ қазір кішкене кішірейген ба білмеймін. Мен оянттыңдар ғой сендер, ё-моё, рахмет сендерге, ё-моё. Елу мың жыл бұрын сен қалай өмір сүрдің? Өліп қалмауың керек, өліп қалуың керек емес пе? Жоқ, біз өлмейміз, вообще өлмейміз біз. Енді сен қалай шығасың енді ананың сыртынан? Короче, рахмет сендерге, өзім шыға беремін, сен давай үйіңе бара берші, Дулат. Ема, сен, мә, сен кәдімгі қуанып тұрмын. Кәдімгі сен, давай мен саған көмектесіп жіберейін. Жоқ, қазір өзім шығамын, давай, беске дейін сана артқа қарап тұр, мен уже шығып кетемін. Давай, 1, 2, 3, 4, 5. Ё-моё, сен қалай шығып кеттің, секірдің ба? Иә, мен секірген кезде жер сілкінді ма? Иә, иә, жер сілкініп кетті ғой, ё-моё, қалай? Сен өзің сонда бағана жатқан кезде сен ояу жаттың ғой? Жоқ, біз көзіміз жұмылмайды, өзіміз солай жаратылғанбыз, ё-моё. Ема, енді сен қалай, енді сен үйің бар ма өзі? Иә, менің үйім бар ғой, ана орманның ар жағында бір жердің астында менің үйім бар. Жердің астында жата бер дегенсіңдер, иә? Деп ойнап айтамын, мен қалада менің үйім бар кәдімгідей дәу. Қалада сонда сен сияқтылар ма бәрі? Иә, иә, сендер оны білмейсіңдер, сендер көрмейді, бұлттың ар жағында ол үй. Бұлттың ар жағында, давай сенімен бірге барғым келеді, мен барайыншы. Жоқ, саған бұл жаққа бара алмаймын, сені бәрі өлтіріп тастайды. Давай, саған рахмет, Дулат, саған қандай көмек керек? Любой көмек. Саған бір жылдан кейін мен келетін боламын, бір күннен кейін, бір жылдан кейін. Ертең келіп жатсам, саған миллион алмаз әкеліп беремін. Миллион алмаз, достар, мұны бізге миллион алмаз әкеліп беремін дейді. Сенбеймін мен саған, ё-моё. Е, сенсең, сенбесең де мен саған изумруд әкеліп беремін. Ема, достар, қандай көмегім керек айтсайшы. Мына жительдерді бәрін өлтіріп кетейін ба? Жительдердің бәрін өлтірсең, өлтіріп кете саламын. Е, қуасың ба? Жительдер менің достарым ғой, қуасың ба сен? Е, жарайды, онда өлтірмей ақ қой. Давай, короче, кім, көрші, мен ұйықтауым керек, уже кеш болып қалды. Е, короче, жедел көрдің ғой, шығармын ғой. Е, е, рахмет, молодец, молодец. Е, короче, давай, көрші, қазір сен түнде кетесің бе? Иә, иә, түнде кетіп қаламын. Рахмет саған, Дулат. Все, давай, оны сені жақсы көремін, мен сені сағынатын боламын. Бір екі күннен кейін келіп қаласың. Иә, иә, келемін. Давай, ё-моё, давай, давай, давай. Так, достар, көргендеріңіздей, достар, мен көршіні шығардым жердің астынан, достар. Так, е, мынау әліп тұр ма? Ё-моё, келсейші үйіңе, ё-моё, түні қорықпайсың ба зомбилар? Кеттім. Жоқ, қорықпаймын ғой мен, сенің үйіңе жата сал. Сен сенің үйіңе жатамын дегенсің, кет, бар. Давай, есікті ашайын. Сен үйге кірген жоқсың ба? Жоқ, қараған жоқпын. А, жарайды, давай онда, ұйықта. Давай, давай, давай. Так, достар, ё-моё, достар, бүгінгі видео соңына да жеттік. Сіздер тіркеліп, лайк басып кетеміз, сіздерден керегі сол, достар, маған. Ал, достар, бүгінгі видео аяқталды. И давайте.